белгілісін үшін ұғайлар көп емірлік тарихы болған бұрынғы түрк түрлі евразиялық халық болады. Соға көре, әлі орта өмірлерден алып, дертем қыпшақ кеңгіріклерінде көшіп қонып яшау сүрген халқымыз ер дүниядың көзін билеп термелерін кең құрып яшаған. Өкінішкі ноғай өкіметлігі бұзылғаннан соң, ноғайлар Яқұптас деп болып дүния өзіне яйылғандар. Неше өмірлер өтсе де, олар өзінің бұрынғы бай тарихын, игі әдеттерін, тілін, әдебиетін, мәдениетін, емсаниятын сақламай шалысқандар. Ноғай ұрттары ақынды Жабаз елдің ескі жашаушыларының бірісі, Россия ноғайларының федералық мүлет мәдениет автономиясының үр советінің етекшісі Валерий Казаков бұлай деп хабарлайды. Мұнда басқазықлар бұлай да бізді үрт дейлер алақа ол, алақая ол деп айтады. Мансуровский, Нижний Мансуровский. А өзі ноғайдың есімен қазия ол деп нетіледі, қазия ол. Қазия ол дейтен, алақауын нашеті, сөй мұна бөлме шөтіпеді, шөтіпі мен ерді, мұна несі, қазия ол деп. А мұна сөйлі тұратан еріміз ғой, үрт дейдер. Сөй ноғайдың, үрт дейтен, сөй кішкей ордадың, сөй алтын ордадың, сөй кішкей орда деп айтады да бізді, сөй Малайына ғайсқа орда деп айтылатын историяда. А мұнда бізді сөй кішкей ордадың қазия ол дейтен, несі. Аняқта еғарда бұлайда ажы қала дейді, оның үстінде Кремль тұрған оның үстінде, сол Кремль үшінде Керван сарайда болған, сол Кремль үшінде көп затлар болған, ақ мешіт деп, сондықтан ақ мешіт. Ақ мешіт дейтен ақ керпіштің әтілге еқті, оның үшінде айтылға еқ. Ақ мешіт дейтен муфти, регионалный муфти отыратан неге, сол ақ мешіт деп айтылған сонда. Қырымда Симферополь деді, бізді мін ажы қала, Ажығала деп неде, соның үшінде ақ мешіт тұрған. Аряқта, Қобан аряғында, орыс станицаға, станицаға, оғыда Белая мечет деп, Белая мечет дейтанды, орысша переводы, орысша Белая мечет, а өзінің аты ақ мешіт. Ақ мешіт, соны ақ мешітті, соны Белая мечет деп, ориентирі болған ол, казачий пост болмас деп. Оны соң ерге жиылып, Аляғында Россия, яғында Кримский не болып, ері болып, қырым бір кесегі. Соң нәтіп, кішкей ордадың бас қаласы, салисасы бұлайда болған. Нау соң мезарлары соң яғында. Аны еғарда да бар мезарлар. Соң аны паломниктер нәдергенде, соң нәттен көмілетен. Имін ерде да мезар бұл. Соң аряқты да бар мезарлар. Алдын мұна айтып әскеме, мұна кім Купчақов кім айтқан еді, маған қабар айтқан еді. Қази мұна Анапиев, Купчақов, Теміржан, қартылар нелер жиылған заманда. Бұлайда бір мероприятия мен председатель совет заманында. Сөзімі қабар айтқан еді. Алдын, ауыл екі судың арасында тұрған деп. Қобан мен кішкі еліншіктің арасында тұрған деп. Бір кесегі ауылдың бір кесегі қоғандан су ішкен, бір кесегі еліншіктен су ішкен. Сондай замандар болған, аняқта су болғанып кесе қоғаннан, неяқта еліншік таза деп. Сондайтып, мұнда тұратан бұндар. А малыман неге көшіп, тауға неге көшіп, үйретен мұнерді малыны қарап, несінде көне болды. Сондан себепті бізді надай не, мұнда тамғалар. Әндіксе, Сол қартлардан нелерден саудай бергілі болады, бізден ноғайларда әдет келеді, ертеден бері келеді, мұна Евразияның несінде қайсы ердері бас қартлар айтатан еді, қайсы ердері бас қазықта тамға көрсеңіз, соң ері тоқтап дуэтіңіз, біліңіз, ноғай адам көмілген деп тамғаны. Ноғайда екі зат болған. Бас қазыққа тамға салынған, үлгін заманда адам, әм атқа салынған тамға. Тамға дейтан сол. Ана басқа айуанларға нелерге салынған орға тамға деп айтылмайды, орға ен деп айтылған, ен. Соны үшін, сол затларды мұны сөйлен арыс сөйлен кегенде, сөйлен тамғалары нелер дізіктілер, ярды қапып кеген, несінен әлімдер мен мұны сөйлен кегендер, бұлайды айланып шығы яқылар неді. Бұлайдан алдында Турциядан да кегендерді өздерінің нелерін тауып кеттілер. Бүгінлерден ноғайлар рауымыздың алты субъектінде яшайдылар. Республикамыздың жұртында да тамырлы халық болып саналадылар. Қарашай Шәкеш республикасының ноғайлар бәленше өмірлер артта яшап құрғанлар. Сол затлар ақында бұрынғы қабырлардағы сынтаслар да ашық беркітеділер. Әуелгісін білмегеннің келектегісі жоқ деген бұрын ата бабалар. Сол айтудың ақиқатлығы бүгінде өзіне есеттіреді. Бізге айтатын еді, сол Қырымда сол соғыстар болатын, қазиман, Қарасай, сол екеулер бірге келгендер.
Қарасай інісі, қази ағасы. Сон келеді, қази былайда тоқтайды, Қарасайға айтады, сен несімен қазыны біраз аскер береді, бір бірінші адамдарымен, сон бір 30-40 атлыларымен, сонра неқа кетеді тауға. Сон тауға кетіп, анда таудың несі сонда тұрып, адам жоқ былайда тұрамыз деп, сон қази берген, бір сат болып отырса, несі әні династияды нәді жоғаттырмай үшін бұр. Сон мында сонда нетед, ана со Қарасай анда не тұрады. Уже біреуде жоқ былайда деп қазан асып нет, қой сойып нет, қазан асып нет тұрған арасында. Қазанына су алма барады, ана су алған заманда, со қазан ішінде мына да емішқа шығады. Емішқа дейтін білесің не, стружка. Со емішқа шығады. Сон мынау көреді, Қарасай айтады, дауза қайдан екен? Содан ашынауға не шыққан, ана білмеймін. Қайтсіз адам жоқ деп жатырсыз дейді. Іздеңіз деп. И тағы жөнелді айтты. Сонда барса дорбындарда, нелерді анда мында адамдар сонда бар. Қартларымыз хабар айтады. Сонда неткенде бәрі дорбындардан нелерін түсірілер. Сонда ана нелері сөйлейдер. Бірті тілімізді ойшы сөйлейдер. Араларында бар сыбандарда, нелерді, анекті-анекті, ұрыстарда, нелерді болар түрлі. Адеп сол бағастаным соның нелерін ойлап. Көп яшағаннан сора ма, көп көргеннен сора дегенше, көп иылардың бойында язушылық, емгемағатшылық ісілерімен белсінді кәрліп келе етірген Валерий Казаковтың беркіткенше, кішкей ноғай өкіметінің бас қаласы Қобан мен Еліншік сулары айқасқан ерлердегі ажы қаладың қасында орынласқан болған. Айтпаға сөйлігі Еркін Халқ ауылының Керу яғындағы ажы қаладың етегінде бұрынғы ескі қабырлар сақланғандар. Ем олар бүгінлерде сөз ерді езілген сынтасылар ата бабаларымыздың яшау сүргенлер ақында ашық беркітеділер. Бірнеше жылдар ақта Түркиядан келген ноғайларда сөз ердегі сынтасылардан өз тамғаларын тапқанлар. Біз сөйлеп басладық құлықты. Бірінші осы бұрынғы мезар. Не қазауылдың ескі мезары. Мында өкінішке таслар бек ескі нелері язулары тайған өкінішке. Міне бұл ескі тасларда бұрынғы заманларда көбісінше де язу да етпей тамғасын салып қоятан болған. Соның үшін біз біріншілей ендігі язу қалған жоқ деп біліп келіп, сама тамға қалған мекен деп келген едік. Бір тамғады Аллаға шүкір таптық, көрдік, сөйліп, оны язып аларсыз сіз неге камераға. Бұ ел ендігі ескі ел деп біз санаймыз. Бізім қазы мұрзамыз кіші ноғайдың бейі болып келген. Ендігі олар 16-шы жылықта шыққан. Мен ойлаймын, бүйірді ауылар нелер 17-ші жылыққа ерлескен яйлаған деп сөйтіп ойлаймыз. Міне осы таслар, бұрынғы таслар, тарихымыз ерге кетіп бар етір, міне ерге әніп кетіп бар етір. Соның үшін мұны келіп, тергеп, ендігі міне тапқан тамғады, Аллаға шүкір, оны көреміз, адамдар тамғаларын салып, кешкенлерін көмгенлер. Соны да көріп, сіз язарсыз деп ойлаймын. Алымлердің ойларына көре, юрттағы сынтасылардың тарихы әлі 16-шы жүзілікқа әкетеділер. Бүгінлерде алымлерді сынтасылардың ерге үңіп барай атырғанларды ашықтың ұсыландырады. Сол себеплі де таслардағы тамғалардың емязулардың көбісі әлі де көрінмейділер. Кенемнің өзінде де иініндегі бай сұлыбы болған алымлер таслардан бір-екі тамғаларды оқымаға үлгірділер. Сол күн алымлермен бірге Еркін Халқ ауылының Қази Өлес тарабындағы шейх мезарды да оқыладық. Сөйлігі заманда бұл мезар ялпақ япырақлы теректер өсіп орманға айлана жатыр. Қуандыра таған сол, тап солай болса да мындағы сынтасыларда тамғалар Аллаға шүкір көрінеділер. Мы с Ахметом Аминовичем только что приехали. Это вот первое фактически кладбище, которое мы посещаем, эскимезар. И
Ну, кладбище – это не только места, ясно, упокоения людей, это не то, что ушедшие, но для историков и для людей, которые живут, это возможность еще вернуть прошедшее к современности, вспомнить и возродить то, что было. И даже вот на этом кладбище, где не сохранилось надписей, вот есть камень один с тамгой, ногайская тамга. Это говорит о том, что вот это кладбище и аул, которому оно принадлежало, были ногайскими. И это еще небольшая страничка в истории ногайского народа. До этого с Ахметом Аминовичем Ярлыкаповым мы работали в Ногайском и ряде других районов Республики Дагестан. И у нас выходила книга по вот, надмогильным камням, надписям «Сентасвар». Это как раз книга вот про, в основном про камни дагестанских ногайцев. Самый древний камень, который мы нашли, 1781 года, не так далеко от Кизляра. В то время Кизляр был русской крепостью. И кроме кумыков, кроме самых различных народов, там издавна жили ногайцы. И ногайцы – очень яркий народ, в прошлом кочевники. Сейчас они давно уже стали другими, но, как у любого народа, очень важна история, культурная память о прошлом, наследие прошлого и изучение не только камней, изучение вот даже вот это все маленькие места по-разному называются. И научно это называется микротопонимика, маленькие локальные названия. Микротопонимика, она тоже позволяет восстановить прошлое народа, прошлое края, прошлое Карачаево-Черкесии. И это только начало, но надеюсь, что в эту поездку у нас будет много интересных находок. Вот эти старинные кладбища, то есть это считается как генетическая память, да? А что нужно сделать, чтобы сохранить вот это? Может, как-то огородить или что-то там? Ну, здесь, ну, во-первых, надо как-то это фиксировать. И вот сейчас стало проще. Еще там лет 30 назад были совсем другие средства съемки, фотоаппараты изменились. И, конечно, фотографирование очень помогает. И, кстати, есть какие-то вот первые снимки ногайцев, которые сделаны были в 19 веке. Тоже это важный источник. И для сохранения важна и фотофиксация, важна фиксация микротопонимики. Это тоже уходит, если вместе с людьми. Ну и, наверное, вот, ну, какие-то особенно старые и ценные кладбища неплохо было бы оградить. Юзлугун өмірлердің терінінен алып бізім заманға дейін еткен халқымыздың әуелгі тарихы өмірлергі сол сынтасылардағы язуларда өмірлендірілгенлер. Ноғайлар яшаған ерлерде сосындай тарихлық естеліктер, әм сынтасылар болғаны айлақта арыл. Тек оларға да тиісті қарау бермей керек. Сол затты дұрыс аңлаған тарих дәрістерден оқытушысы, бұйырттың басшысы Магарби Исалиев бір кесек еллар артта шехмезарды тазалаған, ем адулы қоралаған. Елбетті Магарби Клышкеревичті халқын сүйгін адамдар көп болсалар, тарихымызды сахи сақланар еттеп ойланамыз. Сөйлі Алақай ауылындамыз. Алақай ауыл деп айтылады. Алақай Мансуров ауылдың есі болған. Екі қардашылар Алақай мен Шабаз. Аталар берген, әрбіріне бірер ауыл. Біз яшаймыз Алақай ауылында. Сон үшін сөйлеген заманда Алақай ауыл деп айтадылар. Алақай ауыл деп айтқан үшін ауыл икон, ауылдың бір ярысын Қази ауыл деп айтадылар. Қази ауыл деп ауылдың ортасынан біз тұрған жерге шет бетке Қази ауыл деп айтады. Қази бұрынғы заманда мұрза болған, со біз бетке Керу Кавказға келген заманда ол біздің су елішек ем Қобан сол екі судың арасында ауылды қондырған сонда яшаған. Соның ақынан Евлия Челеби жазады. Турциядың путешествиені келген заманда көрген ауылдың бір шеті
қобарынан су ішеді, бір шеті еліншіктен су ішеді деп айтқан. Сонан соң ауыл міне көшіп келген, міне біз сөйле тұрған жерге. Ауылда алдын адам келсе, ауылдың ішінде көмілген жоқ, ауылдан шығарып көмгенлер. Сон үшін біз міне тұрған жерде ескі мезар деп айтылады. Соңында ол 16-17 өмірде болған болақ біздің ауыл. Сол заманда біз тұрған қасымыздағы мезарлар былайға салынған. Онан басқа қази ауылды, ауылдың жартысы болады, ең шетін жұрт деп айтадылар. Жұрт мен бала болып есімде, 30-40 жыл артта жұртта енді ескі үйлер бар еді. Ол 19-шы өмірінен беріліп тұрған болақ. Сол үйлер қалға жоқ, олар су бетке жуық еді. Суымыз біраз ерек еді, яр опырай-опырай ауылға жуық болған. Алдыңғы заманда су ерек тұрған, ауылдан ерек тұрғанда суға жуық болып үйлер бар еді. Сол жұрт еді. Сөйлегідері маллар бағылып нет үйретті, міне мына бетлерді жұрт деп айтадылар. Белгі әлімлердің бүгінлерде бардыратаған әлімі тергеулері алдыда өз емістерін де берерлер деп сенеміз. Ауылда 3-4 қабыр бар. Мына қабыр ең ескі деп сайылады, онаға ескі қабыр деп айтадылар. Надан басқа енді біз соңында бармыз, Шейх Мазар деген де бар, онда да барақпыз, мынау ең ескі қабыр. Мен ойлайман, 16-17 өмірден бертіл тұрады деп ойланамын. Надан басқа, міне бізден қарасаң көрінеді, қырдың басында ажы қала деп тұрған. Со ажы қаладың қасында да мезарлар бар, тек онда таса көрінмейді. Совет Союзының алдын колхоз еткен заманда сонда еккенлер, еккен заманда тастарды жиғанлар, тазалағанлар, сон үшін онда қалға жоқ. Сол қабырда бек ескі қабыр болағыды.